Есқожаев Ермек, шеберді шебер дегенше. Серт бергендей тылсым әлем, нәзік шыбын үзбеуге. Әр туынды мәжбірлейді, жасаушысын іздеуге. Теңдесі жоқ, тылсымы көп, жүйесі дөп бұл ғалам, алып кітап, жаратқанды таныстырар біздерге. Әр бір аспан бұл кітаптың жеке-жеке беттері, галактика, бейне сөйлем сол сиқырлы беттегі, бар мазмұнды қамтыған бет, жер шары деп аталса, парақтардың парқы, адам, рақым түскен көктегі. Аспан деген шексіз әлем, қарайықшы зерделеп, айда, күнде, жұлдыздарда құламай тұр жерге кеп, тарыдай боп, тарап кетпей тартылып тұр барлығы, бірі от боп, бірі газ боп, бірі тас боп дөңгелеп. Кімдер мұндай? Кереметті кездейсоқ деп айтады. Ақылдылар әлде қашан аяттан ақ байқады. Тұрып қара, көздеріңді бұрып қара, бәрі бір. Ақау таппай екі көзін кері қарай қайтады. Бізге берік бесік болған мекеніміз жер деген, сансыз жылдар күнді айналып бір кідіріп көрмеген. Жанап күнге от боп жанып, әлде алыстап мұз болып. Кетер деген кейбір ойлар келмепті ғой көлдене. Әсерімен жер ананың бір қалыпта айланған. Жаз бенен күз, көктем мен қыс бір-біріне байланған. Жаздан кейін қыс боп кетпей, қыстан кейін жаз болмай, көктем менен күз арқылы жаз бен қысқа дайындалған. Бізге арнап көктен шатыр, жерден бесік төсепті. Бұлтты сығып, тамшылатып өндірді гүл көшетті. Қаншама жыл бір тәртіппен ауысып тұр күн мен түн. Кім қойды екен бұл ғаламға бұлжымайтын есепті. Шыбын шіркей, көбелекке, бал араға қараңыз. Әрбірінен құдайлық құдіретті табамыз. Жан жануар, өсімдіктер, аңдар, құстар, балықтар барлығына басшы еткен біздер адам боламыз. Абайласақ, адамзатты жаратыпты еркек қып, тік жүргізіп, жар сүйгізіп, қыз бен ұлды керек қып. Сезім беріп, төзім беріп, иман беріп жүрекке, ақыл берді, қайрат берді, қайуандардан бөлек қып. Аңғайлетіп екі қолды, аузыңа ас бер деп, ішкен жеген адалдан ба, әлде арам ба, тексер деп. Исін сез деп мұрын беріп, түсін көр деп көз беріп. Қабақ қойды көз үстінен, зарар келмес ескер деп. Қажалмасқа кірпік берді, ашып жұмып тұрғанда, қас беріпті көзге ақбас деп, маңдайды тер жауғанда. Бір-біріңді түсінгін деп, дыбыс берді, сөз берді, тілімізді қимылдатып, олай-бұлай бұрғанды. Тұраламыз осыдан соң, қақпай қалай таңдайды, еш аппарат жасай алмас, суды, сүтті, балмайды. Ең бір озық техникада, ғылымдар да дамыған. Тіпті шыбын шіркейлердің өзін жасай алмайды. Жаратушы жерді жайып, төсек етіп төсеуші. Тауларғандай, бауларғандай, нөсерлеген нөсерше. Шебер, шебердей бергенше, ақылменен анықтап, бір тамшыдан адам еткен, Аллах шебер десеңші.